Assalamu alaikum kadirli kurermen. Efirde tarihtan tağılım kabarı, kabarımızın konağı tarih ğımdarının kandidatı Samat Kurmanalin. Sakin ekeumiz Kazak'tan arğı belge tarihin kozağında otarlau sayasatı jönünde Patşa hükümetinin, Kenes hükümetinin Kazakstan'a, Kazak halkına körsetken kokayın ertürlü kezeңдеги tarihtan Kepreş kezeңдерін әңгіме етіп келеміз. Бұл орайда біз тағы да бір әңгімені қозғасақ, толғасақ дейміз сәке. Жайықтың бойында сол 18-ші ғасырда дейді. Бір деректерде 146-дай ма әскери нүктелер болды дейді. Оның 48-і қайын бекініс дейді, әскери бекініс. Енді Сырым Датұлының, Сырым Батырдың хаттарына болмаса сол жөнінде жазылған тарихтарына оқып қаламыз. Еліктің жайықтың бойындағы бекіністерге Сырым бастаған жаңа әскер шабуылдап оларды өртеп күлзалғанын шығарды деп жатады. Осы бекіністер патшалы Ресей үкіметіне не берді отарлау саясатында? Бұл штаб сияқты болып әртүрлі саяси жаңағы ойындарын жүргізуге қазақ халқының тынысын тарылуға, жайылымын, шабындығын дейміз бе, өздерінің өмір сүруіне қандай бір таршылық әкелді? Неге олардың жаңа көзін жоюға талпынды батырлардың жаңа әскері қол бастаған? Жалпы осы бекіністер қандай рөл атқарды? Біз соның былай білеміз де, сыртынан қамал екенін, қорған екенін кино фильмдерден көріп жатамыз, бірақ ішкі құрылысын, ішінде не өріп жатқанын білмейміз. Оның ішінде әрине жаңа губернаторлар, офицерлер, шенеуніктер отырды, жұмыстан жүргізіп жатты. Қандай-қандай жаңағы зымиян сұмдық дүниелер туып жатты дейміз ғой. Жаңа осы тақырыпта Әлфия Байболсынның да бір еңбектерінде кездесіп қалам. Соның жаңағы тіпті бір ойыңа келмейді қазір ондай болған мүмкін емес сияқты көресің, бірақ жаңағы тіпті есірткі сияқты шылым, жаңағы марихуана ма, соны егуге дейін барған, оған жаңа арнайы адамдар, мамандар Ресейден әкелген деп, болмаса шағын-шағын жаңағы самогонай дейтін орындар ашқан дейтін, оның барлығын жаңағы осы текті халықты улап санасын жою үшін жасалған деген бір оқып қалдық деректері. Жалпы осы бекіністердің рөлі туралы айтсақ, 18-19 ғасырлардағы Қазақстанды Ресей империясының отарлау тарихында мына гарнизондарды қаптата отырып бекіністер арқылы отарлау деген арнайы бағыт бар. Яғни тарихнамада қалыптасқан, зерттелген, әлде де зерттелу үстінде. Ол сол 18-ші ғасырдан басталады. Сонау Әбілқайыр ханға уәде бере отырып салынған алғашқы бекініс ол Орынбор бекінісі. Енді қазіргі бірінші ол қазіргі Ор қаласы салынды да, сосын сол кезеңде ол Орынбор деп аталды әуелі. Ор өзенінің жайыққа құяр сағасында салынған Орынбор деп аталды. Ол кейіннен қазіргі Орынборға көшірілді де анау Орскі, Ор деп атала берді. Міне қазіргі Орскі қаласы, қазіргі Орынбор қаласы міне сол кезеңде Қазақ хандығының территориясына кіретін аймақ болып есептелетін. Сол кезеңде бекініс, алғашқы бекініс ретінде салынған болатын. Мына бекіністер жүйесі ол Қазақстанның Ресейге қосылуы басталмай тұрып ақ сонау 1716-1720 жылдары қазіргі Семей, мысалы Кереку, Қызылжар, Каряковскі, Железинскі, Колбасинскі, Ямышевскі деген бекіністер ғой. Қазіргі Омбы бекінісі міне патша үкіметінің шығысқа жылжу саясатының, Қазақстанды және Орта Азияны отарлау саясатының әскери тірегі болды. Міне себебі бүкіл патша үкіметі зерттеулерінде олар сондай бағыт ұстанды және сондай тұжырым жасалған, бекіністер арқылы алға қарай жылжып отыру, әр жылжыған сайын бекіністер салып тастау және оған әскерлер ұстау, міне сөйтіп жылжу саясаты болды. Әрине қазақ халқы бұған үлкен наразылық білдірді, себебі Қазақстан территориясына салынып жатты ол. Сонымен бірге ол жерлерге қазақтар қоныстандырылды
Және олар сол жерде шаруашылықпен айналысты. Сондықтан ол жерлерге қазақтардың көшіп қонуына тыйым салынды. Міне, осыған байланысты қазақ халқының үлкен наразылықтары басталды. Ұлт-азаттық күрес барысында ол бекіністер талқандалды, өртеліп жіберіп отырды. Ондай жиі кездеседі ол. Мысалға деген 19-шы ғасырдың алғашқы 10 жылдықтарында Жоламан Тіленчиев бастаған ұлт-азаттық көтеріліс барысында мына Табын руы қоныстанған Елек ауданы, жаңа Елек ауданын патша үкіметі тартып алды да, сол жерлерге бекіністер салынды. Қазіргі мысалға Солилецк қаласы сол кезеңде Елек қорғанысы деп, Елек бекінісі деп салынған болатын. Және оның тізбектеле басқа да бекіністер болды. Мына экспедиция жасады ғой Қазақстан жеріне. Сол зерттеу арқылы бекіністерді орнатқан кезде де бір нулы, сулы, тұзды жерлерге. Әрине, алаштанушы ғалым, қайраткер, энциклопедист ғалым Телжан Шонанұлы зерттеген ғой. Қазақ жер мәселесінің тарихы деген 1923 жылы кітап шығарған. Міне ол кітап кеше кеңес дәуірінде тыйым салынды. Телжан Шонанұлы репрессияға ұшырады. Бұл кейіннен біздер 90-шы жылдары ғана қол жеткіздік ол кітапқа. Сол кітапта бүкіл жазылған. Ертіс бойына талас, жайық бойына талас деген арнайы тараулары бар. Сонда кәдімгідей егжей-тегжейлі жазылған. Иә, қаншама адамды суға таспайлап батырып жіберген неше түрлі оқиғалар. Экономикалық отарлау кәдімгі. Осы біздің Орал өңіріндегі жайық бойындағы жерді қалай тартып алу. Ол қазақтардың озбырлығы, оның барлығы кәдімгідей фактологиялық материалдармен көрсетілген. Мысалға 10 шақырымдық жерді алу деген болған сол кезеңде. Яғни жайықтан мына қазақтар жақ бетіне, жайық өзенінің мына Бұхар жақ бетінен 10 шақырымдық жер алынған. Ол сол 10 шақырымға жайыққа дейін 10 шақырымдық бүкіл ұзына бойғы жағалауға келіп мал жаюға, мал суаруға, шабындық жерді пайдалануға болмайтын, сондай тыйым салынған. Бірақ оған қазақтар тыңдамай қоныстанып жатқан. Тіпті кейіннен 50 шақырымға дейін ол созылған сондай тыйымдар. Міне, бұл осы мына патша үкіметінің жер мәселесіндегі отаршыл саясаты менен жаңа бекіністер арқылы отарлау бірге бір-бірімен байланысып, астасып жүргізіліп отырды. Міне, қазақтар оған наразылық білдірді, жаңа жоғарыда айтқан қазіргі Солилецк қаласын қазақтар кезінде күйік қала деп атаған. Себебі екі күннің бірінде өртеніп жатады екен ол қала. Сондай ол ірі бекініс қой, соның өзін қазақтар өртеп кетіп отырған. Сондай шабуыл жасап. Өзі дұз шығатын жақсы жер ғой, әңгі су жердің дұз шығатын. Сол дұзды, сулы, нулы жерлер ғой міне. Осы жерлерді, осы жерлерге келуге тыйым салынған. Сосын патша үкіметінің мына әскери қару-жарағы 19-шы ғасырға қарағанда 18-шы ғасырда кішкене әлсіздеу болды. Және ол патша үкіметі үнемі жетілдіріп отырды ғой. Ал 18-шы ғасырдың аяғындағы Сырым даталы көтерілісі кезеңінде ол ондай қару-жарақтары қуатты болған жоқ. Соған байланысты қазақтарда мына шайқастарда бекіністерге шабуылдарда жетістіктерге жетіп отырды. Бірақ та 19-шы ғасырдың мына 30-шы жылдарынан бастап зеңбіріктер көптеп құйылды, әкелінді, винтовкалар жетілдірілді. Соған байланысты қазақ ұлт-азаттық көтерілістерінің тағдыры осы зеңбіріктер мен винтовкалар арқылы шешіліп отырды. Шыны керек, міне одан кейін бекіністерді алу, бекіністерге жаңағы өртеп жіберу қиынға түсіп отырды қазақ көтерілісшілеріне. Осындай жайттары бар. Өйткені алыстан шалып отырады, кеткен қолды атып түсіру де оңай. Жақындатпайды ғой енді. Енді бұл жерде отарлау саясатын айтқан кезеңде ол түрлі бағытта ол экономикалық тұрғыда отарлау бар. Мысалға алым-салық салу. Алым-салық салу ол бірінші рет 1837 жылы түтін салығы деген салынады, шаңырақ салығы деп аталады немесе. Сол кезеңде жаңағы 1 сом 50 тиын болып салынған әр шаңыраққа күміс ақшаменен. Ол енді 1 сом 50 тиын бір жарамды қойдың бағасы дейді. Бірақ осы салықты жинаудағы заңсыздықтар, тәртіпсіздіктер, яғни сол кезеңде сол салықты жинаудағы жемқорлық,
соның барлығы қазақтардың ашуызасын келтірген. Себебі салық сол кезеңде тек қана бір шаңыраққа ғана салынып қоймай, бір отбасына ғана салынып қоймай, мысалы отбасы ол тек қана бірнеше үй ұстайды ғой, деген қора қопсысы бар. Мысалы соның барлығына салынған. Міне, осындай заңсыздықтар болған. Сонымен бірге мына түйе салығы деген болған. Бұл кезеңдегі 19-шы ғасырда темір жол құрылысы түскенше ол патша үкіметінің қазақтың күшін пайдаланған. Иә, қазақтың сол экономикалық күшін пайдаланған ол, яғни түйе. Түйені көлік ретінде, сол кезеңде жүк тасымалы ретінде пайдаланған. Жерді ауыр рельс деп тасыды. Иә, соны айтам. Жүктерді тасу Орынбордан мысалға сонау бекіністер жылжып бара жатыр ғой оңтүстікке қарай. Қазақстанның оңтүстік бөлігіне қарай жылжып бара жатыр. Соған түйелер жиналған. Және ол түйелер тегін жиналған, тартып алынған. Осындай немесе алдап алынған сондай. Сонымен бірге әр 5-6 түйеге, кейде 6-10 түйеге жаңағы соларды нетіп жүретін, ертіп жетектеп жүретін, былайша айтқанда лаушы деген болған. Лау дейді оны. Лаулықта жүреді қазақтар. Сол 5-10 түйені қамтамасыз етеді. Оны жаңа түйелер суарады. Қайтарылғанның өзінде түйелер әбден болдырған, сондай жарамсыз болып кетті. Қазақтың өзіне көшіп қону үшін, жаңғырған отбасын тасу үшін қажет күш көлік қой бұлар. Әрине, мысалға 1839 жылғы ана сәтсіз қиуа жорығы деген бар, генерал Перовскийдің. Бұл жорық сәтсіздікпен аяқталды, үлкен шығынға ұшырады. Ол жерде жаңағы қазақ көтерілісшілерінің де ерлік күресі ол экспедицияны нетті тоқтаттырып тастады. Бірақ сол экспедиция кезінде Ресей қоғамында Еуропаға дейін хабар жетіп, сол кезеңде қатты алаңдатқан патша үкіметін. Ал сол экспедиция кезінде ол мысалы 300 қазақтарынан сол кезеңде 12 мың түйе жиналған. 12 мың түйе. Міне, тіпті қазақтың ірі байларының өзі наразылыққа шыққан сол кезеңде. Міне, ал енді ол кейіннен енді темір жол салынғаннан кейін ол жаңағы ондай экономикалық мүдделілік, мұқтаждық түйеге деген жойылды. Қазақ айтады ғой, аттың жалында, түйенің қомында деп. Түйе өзінің бір шаңырақ үйде сияқты ғой көшпелі былай қарағанда. Міне, бұл экономикалық тұрғыда отарлауды, жаңағы жер мәселесін тартып алуды да қосуға болады, ол бағытты айтып беру керек. Жаңа екі, сосын әскери тұрғыда отарлау, жаңа бекіністер салу, сосын гарнизондарды орналастыру. Гарнизондар дегеніміз әскер ғой кәдімгідей. Әскер қару жарақты, тұрақты әскер. Сонымен бірге жаңағы саяси отарлау өз алдына хандық биліктің жойылуы, билер билігінің тоқтатылуы, билерді сайланбалы ету, болыстық билікті енгізу енді 19 ғасырдың 60-шы жылдарынан бастап. Ол сонымен бірге жаңағы жоғарыда айтылған рухани отарлау. Рухани отарлау бұл енді шыны керек 19 ғасырдың сол 60-шы жылдарынан бастап жүргізілді де қарқын ала берді біртіндеп әсіресе 20-шы ғасырдың басында мысалы қазақтарды шоқындыру, орыс мектептерін ашу. Осыған келеміз сәке. Мына мәселені де қабат осы тұста айта кетсек, жаңа бекіністердің мәселесін айттық. Енді отарлау саясатында патшалық Ресей үкіметі алға қарай жылжыған сайын қазақтың байырғы атамекен жесу аттарына өзінің аттарын қоя бастады. Яғни бір атаманның, бір офицердің, шенеуніктің, көпестің, саудагердің аттарын әлі арлалмай өзіміз біздер. Оны аттап шықсаң осы Оралдың айналасын көруге болады. Сол 18-ші ғасырдағы, 19-ші ғасырдағы есімдер аяқ алмай, ала алмаймыз. Сонда бұлар басып алған жерлерін қазақтың ескі атын алып тастап өзінің аттарын қоя берген. Кейде шынында да кездесіп қалады бір аттар қалай сақталып қалған, бір қазақ аттары әлі сақталып қалады. Бірақ азы бұрмаланған болады. Бірақ көбі мысалға Покатилов дейсің бе, жаңағы Мичурин дейсің бе, толып отырған айналамызда. Серебряков дейсің бе, тағы осындай кете береді. Осы саясатты саналы түрде кәдімгі зерттеп жүргізіп тұр ғой сонда. Бұл не үшін керек болды? Әрине, ол деген патша үкіметі Ресей империясы ол қуатты Еуропаға танылған алдыңғы қатарлы мемлекет қой сол кезеңдегі дамыған. Міне, сондықтан да олардың кәдімгідей ғылымы, былайша айтқанда мәдениеті, экономикасы дамыған. Ол былайша айтқанда көшпелі қоғамдардан, көшпелі қоғамды ұстанып отырған мысалға мемлекеттерден алға озық кеткен
мемлекет. Сондықтан да ол өздерінің отарланып, отарлайтын аймақтарын зерттеді. Ол және тәжірибе де бар. Ол жалғыз Қазақстанды отарлап отқан жоқ, ол кезеңде Кавказды отарлап жатыр. Сонымен бірге ол ар жағында Польшаны мысалға Балтық елдері жағалауында оған да ауыз салып отыр. Сондықтан да ол үлкен тәжірибе, отаршылдық тәжірибесі зерттелген Ресей қоғамында. Осыған байланысты, мысалға жалпы отаршылдық тарихта екі бағыт бар. Мысалға ол Американы отарлау барысында жергілікті аборигендерді мысалы қырып жойып жіберді, сол жерге Африкадан, Европадан адамдар келіп қоныстандырылды. Солай болды. Ал патша үкіметі, Ресей империясы Қазақстан мен Орта Азияны отарлауда ондай саясат қолданған жоқ. Ондай саясат қолдана да алмайды. Себебі бұл жерде мемлекеттіліктің дәстүрі бар. Ғасырларға созылған. Және сонымен бірге бұл жердегі көшпелі халықтар, көшпелі ру тайпалар олай қырып жойып жіберуге мүмкіндік бермейді. Қанша жерден жаңа қару-жарақтан несі алшақтығы болып жатса да. Сонымен бірге қазақтың кәдімгі географиялық кеңістігі өзінің мына байтақ даласы шыны керек халықты сақтап қалды. Сондықтан оны үкімет те білді. Үкімет те білді. Ол әдіс апатқа апаратындығын білді. Тіпті мысалға 1731 жылы мысалға қосып алу басталды, да? Ал 1839 жылы міне бір ғасырдан астам уақыт өткеннен кейінгі жасалған жаңа жоғарыда айтқан Перовскийдің экспедициясының өзі мақсатқа жетпей тұр ғой. Мысалға қазіргі Ақтөбе облысының территориясында неткен, апатқа ұшыраған. Оның тарихы бөлеген, оның тарихын бөлек айтуға болады. Ал сонау 18-ші ғасырдың 20-шы жылдарында ғана Бекович-Черкасскийдің экспедициясы ол да мақсатына жеткен жоқ, тіпті жойылып жіберді. Немесе жаңағы қарсылықтың нәтижесінде және патша үкіметінің бұндай экспедицияларды мақсатына жеткізудегі тәжірибесіздігінің нәтижесінде жойылды ол экспедиция. Немесе жаңа Бухолцтың экспедициясы да ол да жойылған болатын. Міне сондықтан патша үкіметі олардан сабақ алды. Сондықтан жаңа отарлау саясатында мына зерттелген методологияда бар жұмсақ, майда саясат деген. Түсіндіңіз бе? Ол деген әсіресе мына Орынбор генерал-губернаторлары сондай бірқатар генерал-губернаторлар сондай саясат ұстанды. Қазақтармен әр уақытта келісімге келе отырып, алға қарай жылжу. Міне, алға қарай жылжу. Ой санасын ұрпақтың өзгерту үшін жер су аттарды. Ол жаңағы біз жоғарыда айтқан мына рухани отарлауға келеді. Сол рухани отарлаудың бір саласы жер су атауларын өзгертіп отыру, жаңадан салынған бекіністерге, қамалдарға кәдімгі орысша ат беру. Міне бұның барлығы кәдімгідей мақсатты түрде жүргізілді. Сенікі емес, біздікі деген. Осын дүниеге келген сәби бала қазақ көреді, тілі келмейді, басқа тау. Яғни бір сол жерге күні бүгін тұрады ғой. Күні бүгін енді біз тәуелсіздік алғанымызға 30 жыл болса да, сол 30 жылдан асса да, сондай атаулар әлі өзгеріссіз тұр. Ол мысалға кезінде патша үкіметі, совет үкіметінің бүкіл отаршылдық саясаты алғаш жүзеге асқан өңірлері, мысалы Батыс Қазақстан, сол Шығыс Қазақстан өңірлерінде, солтүстік Қазақстан қатты жүргенін көрсетеді. Қатты жүргендігін, сол өңірлердің орыстанғандығын, мейлінше барынша орыстанғандығын көрсетеді сол кезеңде. Бірақ та енді кез келген мемлекет тәуелсіздік алған кезеңде тәуелсіздік деген ұғымның өзі сол ғой, отарлық системадан шығу ғой. Міне тәуелсіздік дегеннің өзі. Кез келген тәуелсіздікке қол жеткізген халық, ұлт, мемлекет өз елінде отарсыздану процесін бастау керек қой. Ал бірақ бізде отарсыздану процесі жүргізілмегендігін көз жеткіземіз. Тәуелсіздік деген сөзге мән беріп біраз ойланған. Сол екі буын ғой енді, тәу, елсіздік. Енді тәу десең, тәу ету, тәубаға келу, тәу, тау болу де зор болу. Елсіздік
мағынасы бір түрлі елдің айырылып қалу. А сол елсіздікке тәуелді осыған кезде ол үлкен бір үлкен мағына береді екен. Керісінше елің болу, дербес болу, шекараң болу, мықты болу, мемлекет болу дегенді береді екен тәуелсіздік деген сөз. Сонда қазақтың сөзінің де бір қасиетін, құдіретін сезінесің. Елсіздіктен жаңа тәуелді тәубету, Құдайға тәубе етесің, елім бар деп, жерім бар деп. Осыдан тәуелсіздік бізге қайтып оралды ғой негізі. 91-ші жылы қайтып оралды. Оған дейін біз жаңағы арғы замандарда тәуелсіз ел болдық. Одан кейін бодандыққа ұшырасақ та дінін, иманын, ділін сасқан жоқ. Шоқынып кеткен жоқ жаппай. Нінде қалды қазақ деген. Қанша жерден болса да бір шіркеуге, храмға барып шоқынып отқан қазақты жаппай көрген жоқпыз. Ондай болған жоқ. Енді отарлаудың осындай зымиян, құйдырық саясаттарын айтып отырмыз ғой. Әсіресе жаңа күштеп басып алу, содан кейінгі әлі зардабын шегіп отқан семіз рухани отарлау да. Рухани отарлаумен біз әлі күресіп жатырмыз. Енді тарихтан тағылым мәселесі. Осы отарсыздандыру жұмысы, деколонизация жұмысы 20 жатыр дегенге келіп қалдық. Жүргенмен де әлсіз өте. Бізге сол 91-ден кейін бірден осын қолға алу керек еді. Бірден қолға алған кезде күшті болатын еді. Біз осыған жаңа-жаңа келе жатырмыз ойланып, 30 жылдан кейін барып, осылай істе қалай болады, осылай істе қалай болады деп. Ал бұл керек. Өйткені тіліміздің де қалым үшкіл, басқасының да қалым үшкіл, жаңа алаштың қайраткерлері айтатын үш тұғырды айтады ғой. Жер, тіл, дін, осы үшеуі үстемі өлі дейді. Біз осы үшеуі шатқаяқтап жатқаннан кейін өте қиын болады. Ойыңыз таяқтай түссеңіз, осы тағылым мәселесі, тарихтан тағылым деп атаймыз хабарымызды. Әрине, біздің хабарымыз мына тарихтан тағылым деп аталғандықтан, ол қазіргі тыңдарман, мысалы жас буын көрермен тарихтан тағылым алу керек біздің ұлттық тарихымыздан. Яғни тағылым деген ол білім бір жағынан және сабақ алу керек деген сөз ғой. Яғни жіберілген қателіктерден қателіктерді қайталамауға, мысалға, я болмаса кемшін тұстарымызды толықтыруға, әттеген айларымыздың орнын жабуға, міне тарихи процестегі. Міне осы сондықтан да бұл жерде көптеген мәселелері бар. Мысалға қазақ қоғамы әр уақытта мысалы бірлікті өздерінің ұлттық идеологиясына айналдырған. Сол кезеңде мемлекеттік идеологиясына айналдырып отырған әр уақытта да. Және бір тұтас болған кездері үлкен жеңістерге қол жеткізген. Және жалпы мына қой үстінде бозторғай жұмыртқалаған заман деп аталатын кезеңдердің өзі сол ұлы бірліктің арқасында жүзеге асып отырған. Міне сондықтан да біздер кезінде Ахмет Байтұрсыновтың сөзі бар. Хандарымыз өз алдына ел болып тұра алмағандықтан, хандарымыз елді бұрынғыша басқара алмағандықтан біз Русия патшалығына бағындық деген сөзі бар. Налып дейсің. Налып осындай. Сол шыны керек 18-ші ғасырдың 30-ші жылдарындағы осы қазақтың басындағы бір бетбұрыс кезеңді, бір мазасыз кезең ғой 18-ші ғасырдың 30-ші жылдары деген, 30-ші 40-ші жылдары. Бұл жаңа дәуірдің келген кезеңі, жаңағы қазақ өмірі бұрынғы өзінің эволюциялық даму бағытынан күрт басқарнаға бұрылды. Міне, бір әскери мәжбүрлеу шараларының иісі сезіле бастады. Ол енді Бұхар жыраудың шығармашылығында да көп айтылады ішіне керек. Міне, осыған алып келген жағдайдың өзі қазақ бірлігінің төмендігінен болды ішіне керек. Ол патша үкіметі қазақ даласын отарламай қоймайды. Ол қалай болғанда да бағындырады. Себебі дүниенің әлемдік карта сол отар ел және метрополия деп екіге бөлінуді бастап кетті деген ондай тарихи концепциялар дұрыс. Оны жоққа шығармаймыз. Бірақ та неғұрлым осы отаршылдықты әлде де алға шегеруге болатын еді және оның күшін тежеуге болатын еді. Себебі сол 18-ші 19-ші ғасырлардағы мысалы қазақ бірлігі, қазақ біртұтастығы мәселелері ойдағыдай болған кезеңде. Не болғанда да сол кезеңде қазақ бірлігіне сызат түсті. Сол кезеңдегі елді бетке ұстарлары
алауздыққа жол беріп қойды. Оны енді нақты мысалдар менен көп айтуға болады. Көп айтуға болады мысалы. Енді біз осы өткен ашшы тарихтан тағылмау ала отырып күшеміз керек қой. Енді мына бір мысал бұған аса салыстыруға қолайлы да емес те сияқты, бірақ өмірде көріп жүрміз кейбір әкелері болады да, жігіттердің балалардың ішіп кеткен, баласына тәрбие бере алмаған. Иә, былай қарағанда ішіп жаңағы сөйтіп өмірден өтіп кеткендері бар жастай. Жаңағы бұзақылыққа барған, түрмеге түскен, бірақ баласы адам. Сабақ алғанда тағылмаған, иманды адам, арлы, халыққа пайдасы бар, кіші пейіл, қайырымды. Яғни ана әкесінің тағдырынан тағылым алып тұрды ол. Бөлек. Мен ондай болмаймын деп. Анасына жаңағы бүкіл жақсылық жасап, бауырларына қамқор болып, әкеуіне әке болып, әулет ұстап жаңағы. Сондай бір тағдырларды көріп қуанасың. Бірақ енді әкесіне өкініш. Сол сияқты жаңа ата бабаның кеткен кемшілігі, әлсіздігі, Ахмет Байтұрсынұлының налып айтуы, біздің хандарым жаңа бірлікті ұстап тұра алмады, сондықтан біз Русияның қол астына кіруге мәжбүр болдық дейді. Ал осында тарих өтті, қынадай қырылдық, эксперименттің неше түрі жүрді, өзімізге, санамызға, жерімізге, асымызға, тамағымызға, киімімізге, бәріне жүрді. Енді 31 жыл деп отырмыз. Енді қайтпек керек қазақ, сізбенбіз. Жаңа тағылымды қалай пайдаға асырамыз? Бұл тағылым тек қарапайым халық емес. Жаңа ел басқарған әкімнен бастап президентке дейін. Енді бұл жерде мына 30 жылда ол бағытта шаралар жүргізілген жоқ емес, жүргізілді. Бірақ та енді жүйелі деп айта алмаймыз біздер. Бір жүйе керек. Иә, соны бір идеологияға айналдыру жағы жетімсіз деп айтуға болады. Сонымен бірге енді Қазақстан қазір әлемнің бір бөлшегі ретінде ол мысалы глобализация процесінен ол қалыс қала алмайды. Қалай болғанда да тұйық мемлекет емес. Иә. Бүкіл әлемдік ақпараттар ағынын бастан кешіріп отырған жағдайда құндылықтары ауысып жатыр. Міне осындай жағдайда Қазақстан өзінің мысалы ұлттық келбетін сақтау керек. Бұл жерде бір идея мынаған тартылу керек. Қазақ кезінде сондай бір ұлттық құндылықтарын сақтаған кезеңде жаман мемлекет, жаман ел болмаған. Иә. Көп деген мысалға келеңсіз жайттар қазір қазақ қоғамында, Қазақстан қоғамындағы әсіресе қазақ халқына қатысты келеңсіз жайттар ол сол кезеңде болған жоқ қой. Шыны керек. Одан шыға білді ғой. Мысалға демографиялық, қазіргі демографиялық дамудағы бір апатты жағдайлардың бірі, мысалға жастардың ажырасуы, отбасылық неке қарым-қатынастардың бұзылуы мәселесін бір ғана алып қарайықшы. Сол жағдай кешегі 19-шы ғасырда, 18-шы ғасырда ол мәселе болған жоқ қой қазақ қоғамы үшін. Немесе қазақ қоғамы әр уақытта жаңағы әскери соғыс жағдайында тұрып көп бала өлушілікке, көп бала туушылықты қарсы қойды. Сөйтіп өзінің демографиялық потенциалын сақтап қалып отырды, өсіріп отырды. Шыны керек сол совет үкіметінің құрылғанға дейін, жаңа кеше жұмдастыру апаттарына дейін, ашаршылыққа дейін Орталық Азиядағы, Орта Азиядағы түрік халықтарының ішінде ең саны көп болған қазақ халқы. Қазақ халқы. Және малының көптігі де қандай, да? Иә. Мал шаруашылығында, ауыл шаруашылығында қандай тепе-тең сақтап, жерді қолданып пайдалануда, бұнда да алға кетті. Осындай жағдайларды айтуға болады. Сонымен бірге осы қалай болғанда да жаңағы отарсыздану процесінің ішіне кіру керек қой ұлттық құндылықтарды жаңғырту, соларды көтеру. Жалпы қазақ өзі отырғанда, әрі қазақ көршімен, көлеммен, айналасымен араласпай отыра алмайды. Ол өзінің табиғатында солай. Яңа сіз айтқан мемлекеттік шекара жағрапиялық бағытталып барғанда ол көрші ұлттармен араласып тұруға, алыс беріс жасауға, ондағы жақсылықты әкелуге білім құмарлығы, өмір көруге деген мүдделі.
жаң Асқар Сүлейменовтер бір жазғандары бар кезінде, қазақ деген осы кеңес одағына деген ентелеп бітті де, Еуропаға барса оқысам білсем деп. Көшінің қара баласы қызына дейін солай. Біз қалаға барса келіп. Мен есімде, біздің әкелеріміз дер кезінде біз қалаға барамыз десек, бізде 8-9 сыныптарда келіп, облыстан келіп, ауданнан келіп бір саясат жүргізді. Мал бағуға барыңдар, қой бағуға барыңдар. Сәуле деген жаңағы қыздардың бригадасы шығарған екен, ұлдардың бригадасы шығарған, трактор айдаңдар, мал бағыңдар, жаңағы бір мақалдарды айтып жаңағы. Ас ойнаған тозар, жаңағы қой баққан озар деген сияқты. Сонда кәдімгі сол идеология мақты жүрді, бірақ мен есімде әкем қасына алып отырып айтты, балам басында ауырды, оқу дейді, оқуға бар дейді. Мен алғаш жылы оқу сәлмен алып қайтып келген кезде бүкіл қиындыққа салды жаңа. Шуашқа да салды, көмірге салды, күлге де салды. Табысы жоқ, бірақ бейнет. Оқу керек. Сендер оқымайды кім оқиды дейді. Сонда бізде саясат жүрген бір күні кешеге дейін. Қазақ баласын оқытпау керек, қалаға жылатпау керек. Мал бағып тұр, шуаштың артында жүрсін. Әрине, ол саясат жүргізілді. Мысалға, сол кезеңде қой шаруашылығын дамыту, Қазақстанда қойды 50 миллионға жеткізу деген... Анау мақтана батты, сәтсіз еңбегер, 100 қойдан 105 қозалдық деген бір шарыстар. Сондай болды. Міне, бұл кезінде, мысалға, советтік, коммунистік, экономикалық, кәдімгі экономикадағы бір идеология қайналды. Міне, сондай идеология керек қазір. Қазір бізде әскери қуатымызды күшейту үшін, мысалға, қазір қазақ жастары әскерден қашат дейді мысалға. Әскерде қызмет етуге деген сенімсіздік. Осы ақпа келеміз. Сол кезде деймін, айтыстар болды, аудан кезден көреміз, алдын ала айтысады. Соның айтысқанда ең жеңетін жаңағы ана сапбоздың қойы көпті, қойы өлмеген, жетім қалмаған. Мына жақтан бір екі-үш қоз жетпей алған, соны жеңіп кетеді ғой. Балмен басқа намыс, абырой деген жоқ жаңағы. Жаңа сіз айтып жатсыңыз енді әскерге бару. Қазір амал жоқтықтан ба екен? Күні кеше ғана мен балам көшеден екінші қайта ұстап алған студент баламды әскерге алып кетейін жатыр. Мен айттым оқуымды бітіру керек, ол осы да әскерге талпынып жүр, барам деп. Иә, сөйтіп алып кетіп жатыр әскерге. Ата ананың рұқсатынсыз сіздім сіз. Ол да бір қателік. Бұл жерде әскердің беделін көтеру керек. Кеше кеңес армиясының беделі күшті болды ғой. Қарапайым қазақ ауылында кеңес армиясының беделі күшті болды. Ауыл болып шығарып салады. Иә, ауыл болып шығарып салады, ауыл болып қарсы алады. Соны күтеді мысалға. Соны мақтаныш тұтады. Оның тақып көрген жаңа разрядтарын жүгіруден ауылдың балалары осы аңсап күтеді, ана бір үлкен бір не сияқты. Мысалға әскерден келіп отырған ұланның кешегі осыдан 3-4 жыл бұрын мектепте нашар оқығандығы ұмытылып кетеді. Иә. Мысалға ауыл жағдайында болсын. Соның өзі үлкен азамат болып келгендігі. Қазір айтып жатыр, әскерге барып келсе, жоғарғы оқу орнына баруына жеңілдік дейді. Бірақ бұл кезде де ертең бір қиындық туы мүмкін. Ол баланың қарым қабілеті қалай, таланты қалай деген сияқты. Кез келген адам әскерге барып келіп, жеңілдікпен оқуға түсе берсе, осындай жағына ол көп мәселе. Тек біз тек бір қырын ғана айтып отырмыз. Осы қазіргі қазақ қоғамындағы басқа да құндылықтарды жаңа идеологиямен байланыстыру, бітістіріп, яғни соған халықтың бойын үйрету. Мына ұлтты тәрбиелеу деген мәселе бар. Ұлт деген ол халық деген, ол егер ол тәрбиеленбесе, ол бабында болмаса, баптап отырмаса, ол ұлт азат ол деген кез келген қоғамда. Ол қазіргі мен қазақ халқының қазіргі ішкі қуаты, енді білім жағынан таласпас біз, бірақ ішкі қуаты, өршіл рухы, намысқойлығы кешегі 20-шы ғасырдағы, 19-шы ғасырдағы қазақтан артық деп айта алмаймыз. Себебі халықты әр уақытта тәрбиелеп отыру керек. Ұлтты тәрбиелеу деген жалпы неде философияда бар ол деген. Мемлекеттік идеологияда бар. Міне, осыны да біздің қазақ қоғамына тарту керек осы мәселені. Сөзді түйіндесек. Әрине, біз өткен хабарымызда 5-ші желтоқсанда сонау Орынбордағы 1917 жылғы 2-ші жалпы қазақ съезі Алашорда атты үлкен ұлттық мемлекеттің 105 жылдығы деп атауға болады. Сол 2-ші жалпы қазақ съезі Орынборда 17 жылы 5-ші желтоқсан күні ашылған еді.
Сол бүгін 12-ші жылтоқсан күні 7-8 күн бойы өзінің жұмысын атқарып, Әлихан Бөкейхановтай өзінің көшбасшысын, мемлекет қайраткерін, былайша айтқанда президент қылып сайлап, Алашорда ұлттық мемлекетінің құрылғандығын жариялап, барша қазақ қуанған кезеңге міне дәл осы бүгін 105 жыл толып отыр. Осындай жағдайда біз бүгінгі ұлттық тәуелсіз мемлекетіміз, оның үстіне 16-ші жылтоқсан келе жатыр. Біздің тәуелсіздік күні Қазақстанның. Осында жағдайда қазақтың рухы биік болу керек. Әр уақытта тарихтан тағылым алып, сабақ алып отыру керек деп мен түйіндегім келеді. Әмин, рахмет. Қадірлі көрермен бауыр, міне біздің бүгінгі әңгімеміз осымен тәмам. Көрсінші күн жақсы, рухымыз қашанда асық болсын.